Армысыздар, қадірлі көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Соңғы тәулікте облыстағы жағдайдан мәлімет алу мақсатында студиямызға Алматы облысы әкімінің баспасөз хатшысы Ғалымұрат Жүкел мырзаны шақырып отырмыз. Ғалымұрат мырза, қош келдіңіз. Сұхбатымыз бастамас бұрын әдеттегідей бір сюжет қарап алайық. Қазақстанда коронавирус жұқтырғандардың саны сағат сана өсіп жатыр. Қазіргі ақпарат бойынша COVID-19 елімізде 336 адамнан анықталған. Екі адам қайтыс болып, 22 адам жазылып шықты. Денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов Қазақстанда 3,5 мың адам жұқтыруы мүмкін екенін айтады. Мамандар сәуір айының алғашқы 10 күндігінде вирус жұқтырғандардың саны күрт өсуі мүмкін екенін ескертіп отыр. Індеттің алдын алмаса қиын болғалы тұр. Еліміздің бірнеше аймақтарында карантин талаптары күшейді. Алматы облысы аумағында 8 адам сырқатқа шалдыққан. Алматы қаласының маңындағы Іле, Қарасай, Жамбыл, Еңбекшіқазақ аудандарынан індет шықты. Құдайға шүкір, әзірге облыс орталығы аман. Індетке тоқтау салу үшін 31 наурыздан бастап шектеу шаралары күшейтілді. Өңірдегі қала аудандарда қосымша санитарлық бекеттер қойылып, азаматтардың жүріс-тұрыс шектелді. Әуежайлар мен вокзалдар жабылып, қалааралық автобустардың жүру уақыты қысқарды. Пойызбен келгендер медициналық тексерістен өтеді. Тұрғындар қоғамдық орындарда, қоғамдық көлікте медициналық бетпердемен жүруге міндетті. Сондай-ақ балалардың және 65 жастан асқан адамдардың далада жүруіне тыйым салынған. Сауда-саттық саябақтар мен қызмет көрсету орындары, балалардың ойын алаңдары да жабылады. Тек азық-түлік дүкендері мен дәріханалар таңғы 8-ден кешкі 8-ге дейін жұмыс істейді. Нотариустар мен банк филиалдары күндізгі сағат 10:00-ден 16:00-ге дейін ғана қызмет көрсете алады. Ал тәртіпке көнбегендер заң аясында жауап береді. Біздің Алматы облысының маңайында тағы да посттар қойылатын болады. Жамбыл облысы жағынан, Шығыс Қазақстан облысы жағынан және Алматыдан келетін көліктерге шектеу қойылады. Заң талаптарына бұзғандар мына біздің қызмет және полиция қызметтері қаттама толтырып, сотқа жөнелтіліп, айыппұл салынып жатыр. Бүгінгі күнге 300 мыңға жуық біздің әріптестеріміз айыппұл салынды. Айта кетейік, Алматы облысынан тіркелген науқастардың жағдайы қанағаттанарлық деп бағалануда. Қажетті ем-шаралар жасалып жатыр. Ал олармен байланыста болғандар анықталып, карантинге алынған. Ғалымұрат мырза, өзіңіз білетіндей бүгін осы төңіректе әңгіме өрбітпекпіз. Кеше ғана облысымыздың мемлекеттік санитарлық бас дәрігері Қайрат Қажыманұлының төтенше жағдайға байланысты қаулысы шықты. Онда сақтық шаралары күшейтіледі, қаладағы қозғалыс шектеледі делінді. Халық бұны карантинмен шатыстырып отыр. Түсінбеген адамдар көп арамызда. Анықтап өтіңізші. Біріншіден бұл шара қабылдану себебі, өйткені бізде халықта әлде болса да немқұрайлық жүр. Бей жай қарау, өз денсаулығына, өзгенің денсаулығына. Мына наурыз мерекесі кезінде бірнеше күн демалыста қаламыз босап қалды. Халық дұрыс, ел дұрыс түсінді деген ой қалыптасты елдің мәнінде. Бірақ қазір қараңыз, демалыс бітті, жұмыс болып күндер басталды. Қазір орталық алаңдарда, бүкіл саябақтарда толған адам. Және бетперде киіп жатқан ешкім жоқ. Басында ел айтты, бетперде жетіспейді. Қазір біздің швейлер, тігін цехтерінің барлығы дерлік осы маскаға көшті. Бірақ сондықтан ары бері жүретін адамдар да көбейді. Қараңыз, бізде облыста қазір 8 дерек тіркелді дейміз. Сол деректердің бәрін анықтап қарайтын болсаңыз, олардың барлығы шеттен келген, тасымалдаушылардан келгендер. Яғни мына Іледегі Алматыда құдалықта болған әйгілі елге әйгілі болып кеткен, содан кейін ресейден келгендер, мына Еңбекшіқазақ ауданында Өзбекстанға тойға бар келген, содан кейін талапқа сәйкес олар карантинге жабылған, карантиннен кейін жаңағы бір елде анықталып отыр. Бұның бәрі не деген сөз? Халық бейжай қарайды, сондықтан тәртіпті күшейту керек. Бұл індеттің алдын алудың негізгі мәселесі ол тәртіпті күшейту. Сондықтан мына біздің президентіміз жариялаған төтенше жағдайларға байланысты Алматы облысындағы шектеу шараларын күшейту туралы арнайы қаулы қабылданды. Мұны карантинмен шатастыруға болмайды ғой. Яғни
Талдықорған қаласы жабылмайды. Талдықорған қаласы карантин мен екеуінің айырмашылығын мен сізге айтқан. Карантин карантин біз Нұр Сұлтан қаласында, Алматы қаласында көрдік. Қалай болды дедім. Бізде қала жабылмайды деген мәселеде айтып кету керек, рұқсат етілген азаматтарға не кіреді, қалғандарына шектеу қойылады. Рұқсат етілген азаматтардың кімдер олар? Қазір айтып кетемін. Не үшін ол олай болып жатыр? Өйткені бізде қазір біз бұқаралық ақпарат құралдары арқылы хабарлап жатырмыз. Ойын сауық орталықтарының барлығы жабылды. Ол нелер, аллеяларымыз, парктеріміз барлығы жабылды деп. Бірақ сонда да барып қыдырып білейін, қонаққа барып білейін деп, сол үй аралап, немесе жабық күннің өзінде қалаға келейік деп, жай әшейін серуендеп қайтайық деген адамдардың саны көп. Сондықтан біз қазір нақты шектеу шараларын қабылдадық. Қазір қалада қаланың периметрі бойынша 4 бекет орнатылған болса, енді қосымша тағы да 8 бекет орнатылады. Транзиттік көліктердің келуіне тоқтау салынады. Жалпы ол нормаларды айта кететін болсақ, оның ішінде мысалы жұмысшылардың өзінің келуі. Дүкен аралап келем деген азаматтарға қазір қалаға жол жоқ. Неге? Өйткені әр ауданда өзінің базары бар, азық-түлік сататын өзінің дүкендері бар, қол жетімді. Киім-кешек аламын десе. Киім-кешек алатын десе дегенде қазір киім-кешекке тыйым салынды ғой. Яғни тек қана азық-түлік дәріханалар солар ашық, ал қалған сол ашық мысалы потребительге қатысты. Енді қалған мекемелерде жұмыс істейді, белгілі кесте бойынша 10-нан 4-тің арасында, күндізгі 4-тің арасында. Бірақ дегенмен адамдардың ары-бері мәнсіз жүруін тоқтатамыз. Одан кейін басты мәселелердің бірі. Мына көшеде 3 адамнан артық қоғамдық орындарда жиналмау мәселесі. Тек қана бір отбасының 3-тен артық мүшесі болатын болса, олар да жүреді. Оның үстіне қазір не? Қауіпсіздік шарасы үшін каникулдық ұзартты. Қазір қашықтан оқыту мәселесі қолға алынды. Біз не көріп тұрмыз қазір? Каникул екен деп біздің балалар көшеде жүр. Қараусыз, ешқандай қараусыз. Оларға ата-анасы бетперде кигізсе де, кигізбесе де, баланың аты бала, алады да төмен қарай түсіре салады да жүреді. Немесе қалтасы салып қояды. Жақсы, осы жерден сөзіңізді бөлуге тұра келіп тұр, себебі хабарласқан көрермен бар екен. Байланысқа қосылып отыр. Саламатсыз ба? Жарық. Сізге қояйын деген сұрағым. Мен балаларым, екі балам ауылға кетеді. Соларды алды туым керек пе? Сағат 6 күні басталады. Сонымен постадан өте аламын ба? Қай өңірден хабарласып отырсыз көрермен? Мен Алматы облысынан, осы Алматы қаласынан. Балаларым Райымбек ауданында. Жақсы, рахмет, сау болыңыз. Алматы қаласында карантинде сіз өзіңіз, иә? Ау? Алматы қаласының өзінде тұрасыз ғой? Иә, Алматы қаласында шаңырақта тұрамын, микрорайон шаңырақта тұрамын. Балаларым Райымбек ауданының апасына кеткен да. Соны енді қайтып алдырдым керек, 600 сабақ басталады. Соған қалай алдырсам болады, қалай барсам болады, постынан қалай өтсем болады? Өздеріңіздің ол посттар бірінші кезекте Алматы төңірегінде қойылған. Сіз оған 254-4007 нөміріне хабарласып, осы жағдайды толық түсіндіріп, содан кейін олардан рұқсат ала аласыз. 244? 254-4007. 4007. Аха, жақсы. Алматы қаласының телефоны. Жарайды. Рахмет көрермен сауалыңызға. Қадірлі ағайын, біз тікелей эфирде қызмет етеміз. Сондықтан қандай да бір көкейіңізде сауалыңыз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз және WhatsApp желісі арқылы хат жазып хабарлассаңыздар болады. Қалмұрат мырза, жаңағы әңгімемізді әрмен қарай жалғастыра берсек, қазір балалардың мына шектеу қойылғаннан кейін балалардың аулада ойнауы, сыртқа шығуы қалай шектеледі? Енді ата-анасымен ғана серуендеуге болады. Серуендегеннің өзінде таза ауамен таныстырып, біз мүмкіндігінше үйде отыр қағидасын енгізіп жатырмыз. Яғни бүкіл жерде ұялы телефондардың өзіне сообщение келеді. Ұялы телефонның жоғары жағындағы мына сіздің ұялы операторыңыздың атауының астында қарасаңыз, үйде бол деген жазулар тұрады. Тікелей эфирде бүкіл телеканалдардың барлығында хэштег үйде бол. Біз сол қағиданы үйретіп жатырмыз халыққа. Бірақ сондықтан шектеу қойылды. Бұл шектеуді барлығы түсінікпен қарау керек. Өйткені бұл бірінші кезекте халық денсаулығы үшін, яғни халықтың қауіпсіздігі үшін жасалып жатқан шектеулер. Қазір қаламыздың шекарасына қойылған жаңағы санитарлық бекеттер, енді қойылды тосқауыл бекеттері. Сол бекеттерден жаңа бір сөзіңізде арнайы адамдар өтеді дедіңіз. Сол кімдер екенін тоқтала кетіңіз. Бұл егер мынандай мәселе, қала кімге кіруге рұқсат етіледі? Егер жаңағы көрші ауданда тұрып
немесе сол көрші ауылдан жұмыс істейтін болатын болса, мысалы, Талдықорған қаласында тұрады, бірақ Көксу ауданында тұрады. Иә, Ескелді, Қаратал мәселен, осы ауылдарға қатысты айта кетіңіз, иә. Олар жаңағы жұмыс берушіден рұқсат тамалы керек, анық тамалы керек, бұйрық. Ол бұйрықта міндетті түрде оның аты-жөні, қызметі, содан кейін жұмыс кестесі, яғни ол кісі 10-нан 12-ден, яғни қанша сағат жұмыс істейтінін нақты көрсетеді. Сол бұйрықтың арқасында, қағаздың, құжаттың арқасында ол кіріп шығуға мүмкіндік бар. Ал қалған адамдарға ондай рұқсат берілмейді. Өйткені қайта айтып кетейін, қазір елдің бәрі айтып жатыр, мынау азық-түлік алуымыз керек деген сияқты. Аудандардың барлығында азық-түлік қоры жеткілікті. Бұл күнделікті бақылаудағы нәрсе. Бір жерде, бір ауданда жаңа азық-түліктің бір түрі азая бастайтын болса, біз бірден сол қорды толықтырамыз. Сондықтан алаңдайтын еш нәрсе, еш негіз жоқ. Аудандардағы дүкендердің барлықтары істеп тұр. Сондықтан азық-түлік сол жақта алуға болады. Мәселен, осы іргеміздегі аудандарда енді әртүрлі жандар бар ғой, созылмалы аурумен ауыратын, осы орталыққа келіп, дәріханалардан өздерінің жаңа керекті дәрілерін алып жүретін ондай азаматтар қалай кіреді? Олардың барлығында медицинский назначениелер болады. Рецепт врача болады. Қағаз. Сонымен кіріп отырады. Ол медициналық жағына шектеу жоқ. Егер оның мысалы сол аурухананы жіберген нелер құжаттары бар ғой, направлениелер, жолдамалар, сол арқылы кіре береді. Жақсы, түсінікті. Бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, байланысқа қосып көрейік. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Мен жалдама жұмыс істеп тұрмын ғой, осы Талдықорғанда. Сол ана жолды тексеріп, бәрі нетіп жатыр, бүйтіп жатыр, штраф болады дегенде, ол қалай нетіп болады сонда? Жалдамалы жұмыс дегенді маған толық түсіндіріп кетіңізші, қандай жұмыс істейсіз нақты? В общем, жалдамалы жұмыс болғанда стройка сияқты ғой, жаңағы елдің үйінде стройка, анау мынау анандай документальный емес те былай. Яғни сіздің жұмыс берушіңіз заңды белден басып, сізбен еңбек келісім шартын жасамаған, солай емес па, дұрыс па? Иә, иә, сол. Короче, жалдамалы ғой, документсіз ғой. Яғни менің түсінгенім, бұл кісіде ешқандай еңбек шарты жоқ, жалдамалы келіп жұмысқа істеймін дейді, иә? Сіз нақты қай жерде, қай объектте істейсіз мысалы? Осы Талдықорғанда негізгі благоустройный бизнесте ремонт сондай жасаймын ғой. Яғни сіз өзіңізге жасайсыз, солай емес па? Аха, өзім жасайды. Өзіңіз жасайсыз, иә? Енді сізге тіркелу керек негізінде. Олай жүре беруге болмайды ғой, мысалы. Сізге келешекте мысалы зейнетақыға қайтып аласыз. Сондықтан заң негізінде жұмыс істеу керек, бұны қарастырайық қосымша. Жақсы, рахмет көрермен сауалыңызға. Біздің редакторлар сіздің байланыс нөміріңізді алып қалады, ескереді деген ойдамыз. Енді WhatsApp әлеуметтік желісі арқылы келген бір сұрақты оқи кетейін. Алматыдан бері азық-түлік құрылыс материалдары тасымалданады. Солар арқылы вирус келуі мүмкін ғой, оған шектеу қойылмай ма дейді. Өте жақсы сұрақ. Бізде қалада қазір өзіміз айтамыз 4 бекет бар деп, қазір айта кету керек, осы 12-ден асқаннан кейін бізде 12 бекет болады. Қосымша 8 бекет болады да, сонымен 12 болады. Мына негізгі 4 бекетімізде қазір дезинфекциялық жұмыстар жүргізіле бастайды. Яғни келген көліктердің барлығы дезинфекцияланады, яғни заласыздандырады, содан кейін ғана қалаға кіретін болады. Бұл қауіпсіздік шарасын күшейту туралы қаулыда анықталған, сондықтан барлық келген көліктер заласыздандыратын болады. Демек, облыс орталығындағы тұрғындарға ешқандай алаңдайтын негіз жоқ. Жақсы. Одан кейін басқа да көліктердің келуіне мысалы жүріс тұрыс тоқтайды. Сондықтан нақты рұқсат етілген, яғни азық-түлік болсын, басқа да рұқсат етілген көліктерге ғана жүреді. Қалада менің ойымша қаладағы көліктердің жүрісі азаяды. Жақсы, бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, байланысқа қосып көрейік. Кеш жарық көрермен. Кеш жарық. Менің мынандай бір сұрағым бар еді сіздерге қоятын. Менің келінім бір ПВО-да жұмыс жасайды, бірақ та ол кісінің кәдімгідей келісімшартқа қол қойған келісімшарты бар. Бірақ жұмыстағылар ол кісіні бессодержанияға былай міндетті түрде бессодержанияға шығарып отыр міндеттеп.
Ал енді ол кісінің жағдайы төмен жеткіштеңе өздері квартира жалдап тұрады. Жолдасыздар деді 50 мыңның мөлшерінде ғана зарплата алып денсаулығы жоқ. Осы жағдайда қандай болуы мүмкін? Бұл жерде мемлекеттік жаңағы қолдау көрсетіледі. Бұл осы мәселе жөнінде бүгін ona Жетісу медиа алаңында арнайы брифингте өткен. Кешке таман жаңалықтардан толығымен көрсеңіз болады. Жаңағы жұмыс беруші міндеттеп енді жаңағы шектеу қойды ғой жұмысына, мысалы бес содержаниені жіберіп салды. Сол туралы анықтама беретін болса, ол кісіге мемлекет тарапынан қолдау көрсетіледі. Жақсы, WhatsApp әлеуметтік желісі арқылы тағы бір сұрақ көрермендерімізден. Сәлеметсіздер ме? Ертең жеке көлігіммен жұмысыма баруға бола ма? Жеке көлік жүрмейді деген қаншалықты шындық дейді? Жеке көлік дегенде, жеке меншік көлігі ғой. Иә. Қай жақтан келеді екен? Онысын жазбаған екен. Енді сыртаудан шығар бәлкім. Жұмысына келеді. Ең алдымен жұмыстан құжаттарды анықтау алу керек, нақты. Содан кейін ол көліктің келуге қажеті бар ма, жоқ па деген мәселелерді қарау керек. Бекеттердің көбісіне қарап тұрсаңыз, қоғамдық көлікте қатынайды. Мысалы, мына жаңағы Алматы трассасында тура бекеттің жанынан автобус айналып келеді. Сондықтан бекетке дейін жетіп, ол ары қарай қоғамдық көлікпен де жүруге де болады. Осы қала ішіндегі қоғамдық көліктерге айтайықшы, толықтай тоқтай ма, жоқ қандай да бір қысқартылған? Қоғамдық көлік жұмыс істейді, бірақ олардың саны шектетілді, өйткені қажеттілік бұл күндері азаяды. Өйткені біз айттық қой, жаңағы көптеген мекемелер жабылады, істейтін мекемелердің өзінің жұмысы шектеулі жаңағы. Сондықтан қаланың, қателеспесем, 50% жаңағы автопарк өз жұмысын тоқтатады, қысқартылады, өйткені қажет болмайды. Бірақ оның үстінде де айта кету керек, мысалы мына оның қоғамдық көліктің ішіндегі жаңағы адам санының толуы толмау деген мәселе бар ғой. Бұған дейін біз лық толы автобустарды көретінбіз. Ал мына кеше қабылданған қаулыда нақты жазылған, мысалы қаншалықты не болу керек адам саны. Мына өзінің техникалық құжаттамаларында мысалы қанша адамға лайықталған болса, сол техниканың 40%-ына ғана, ой, мына салоны бар ғой автобустың, 20 адамға деп есептелген. Яғни 20 емес, одан да төмен алу керек, қалу шарт. Өйткені мына бір созым қол 2 метрлік расстояние, арақашықтық сақталу керек. Бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Өкінішке орай байланыс үзілген сияқты. Келесі бір сұрақты WhatsApp желісінен оқып берейін. Машина сатып алайын деп едім. Автоцон жұмыс істейді ме? Жоқ, автоцон жұмыс істеп тұрған жоқ. Барлық қызметтер онлайн түрде жүргізіледі. Енді көлікті қалай атымызға аударамыз дейді. Бәлкім ол да онлайн түрде ме, қалай? Нақты. Көлікті қазір өз атыма аудара алмай қаламын ғой дейді. Автоцондар істеп тұрған жоқ. Бұл мәселені жеке қарастыру керек. Өкінішке орай мен соның нақты ішкі жұмыстарына қатты хабарым жоқ. Сұрақтарыңыз болса, мысалы редакцияға қалдырсаңыздар, біз ол сұрақтардың барлығын қарастырып көреміз. Жақсы, бізге хабарласқан тағы бір көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Кеш жарық көрермен, сіз байланыстасыз. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен Алакөлден ауданынан звондап тұрмын. Қабанбайдан қызымды Талдықорғанға алып кетті скорый, мен ауыр аяқ болған, давлениесі көтеріп баған аяқ астынан, соны Талдықорғанға алып кетті скорый мен. Соны қалай енді хабарлассақ, ой ертең бара алсақ бола ма? Мына жол жарық деп жатыр. Рахмет көрермен сауалыңызға. Медициналық мынандай әрбір мәселелер, иә, мына құжатта көрсетілмесе де ол қаралады. Мысалы бізде Алматыда карантин жарияланған кезде, ол баста 21-де, иә, қателеспесем, енген кезде күшіне, өте көп сұрақтар болды. Әрқайсысын біз жеке жеке талдап мәселенің түйінін тарқатып бердік. Тура сол сияқты, мысалы мына жаңағы аяғы ауыр әйел қазір келе жатыр екен, тезірек сауығып кетсін. Ал жаңағы туған туысқандарының келу келмеуі мәселесін біз онда талдап қарастыратын боламыз. Қала ішіндегі қоғамдық көліктің қозғалысын айттық, ал енді қала аралық қоғамдық көліктерге шектеу болады ма? Тек қана транзиттік көліктер өтеді. Жаңа 8 бекетте қосымша 8 бекет қойылады дедік, ол бекеттер мына айналма жолдарға қойылады. Яғни тоқтау, оның үстіне денім алу, адамдармен қарым қатынасқа түсу деген мәселе жоқ. Тек қана
айналып өтеді, тоқтамай, болып ары қарай жүре береді. Бұл шектеулер білуімізше тек қана Талдықорған қаласы үшін ғана емес, Алматы облысына. Бүкіл облыс. Ал енді облыста қалай жүзеге асырылады? Нақты сұрағыңыз. Мәселен, аудан ауылды жерлерде жаңағы адамдардың жүріп тұруына оларға да шектеу қойыла ма? Ауыл адамдарына, балаларын шығару барлығына дерлік ортақ. Барлығына дерлік. Алматы облысы бойынша қабылданған құжат болғандықтан облыстың барлық аймағында бұл жаңағы нәрсе отырады. Сіздер ойламаңыздар мына қалада ғана қауіп бар деп. Қазір анықталған науқастар бар ғой, олардың барлығының тұратын жер, тұрақты жерлер ауылдар. Біз оның атында көрсетіп жатырмыз. Сондықтан ауыл қала деп бөлудің қажеті жоқ. Бұл жерде жаңағы неғұрлым адамдардың бір-бірімен қарым-қатынасын үзу. Яғни осы цепочканы шынжырды үзу арқылы біз аурудың ары қарай тарқауына жол бермейміз. Жақсы, осы науқастарға қатысты. Мәселен, Үштөбе қаласында Кореядан ұшып келген екі науқас жаңағы Талдықорған қалып кетіпті. Сосын мына Алакөл ауданы Текеліде Нұрсұлтанда қайтыс болған әйелмен қарым-қатынаста болған, құдалықта болған адамдар бар екен деген сынды ақпарлар жүр, қауесеттер жүр халық ішінде. Соған қалай жауап бересіз? Сосын коронавирус 2020 KZ сайтында арнайы карта бар. Бұл жаңағы ошақтары көрсетіледі бұл вирустың. Қазір режиссерлер мүмкіндік болса экранға берсе. Дәл осы жерде экраннан қарасаңыз, біздің Талдықорғанда 3 мекенжай көрсетіліп тұр. Так, ошақ деген сөзіңізді түзету керек. Ошақ емес, бұл контактный адамдар, яғни байланыста болғандар. Ошақ деп құдай. Байланыста болған. Жақсы. Ал енді бұлар шынымен ақ бұл картаға қарап Талдықорғанда сонда демек байланыста болған адамдар дәл осы көшелер тұрады деген сөз бе? Бұл қалай? Иә. Мекенжайлар осы мекенжайлар бойынша. Мен бір нәрсеге түсінетім, мысалы сіздің жаңағы айтқан ақпараттарыңызда Алакөлде жаңағы бір адам болған деп айтады ғой байланыс. Ол болған дегенде тура осылай байланыста болған адам, контактта болған адам, сол шарада бірге болған адам. Біз ол кісіні дереу оқшаулап, одан кейін анализін Талдықорғанға алдырып, анализін алдық, теріс нәтиже бердік, құдайға тәуба. Ал ол кісі қазір әлі карантинде жатыр. Ал басқа мынау Үштөбедегі жаңағы екі адам түсіріп апты, келіпті деген әңгімелердің бәрі қауесет. Оны біз мына менің полиция департаментінің әріптесіміз екеуміз бірлесіп, транспортная прокуратура бар, солармен барлығымыз бірлесіп, осы қауесет қайдан тараған анықтап, қазір ол мектеп мұғалімінен тараған анықтадық. Ол кісі қазір Қазақстан Республикасының заңнамасында көрсетілген жауапкершілікке тартылды. Ең өкініштісі осы педагогтардан көп шығып жатыр бұл мәселе. Өткенде айтып едік, Текеліде мысалы мектеп директорлары осындай әрекетке барған деп. Сондықтан кез келген ақпаратты нақтылап, мысалы жергілікті атқарушы органдар біз өзіміз күнделікті береміз. Жаңа фактор тіркелген кезде, сол кезде. Қазір кейбіреулер айтуы мүмкін, 8-ші факт шыққан кезде біз үнсіз қалдық деп. Біз үнсіз қалғанда оны айта кетіп, нақтылап айту керек та. Алматының ішінде бізге қатысты, бізге қарайтын, біздің құзырымыздағы ауруханалар бар. Сол жаңағы 8-ші науқас сол аурухананың да неткен, келіп түскен, ол кісінде жаңағы коронавирустық инфекцияның нелер болғандықтан, белгілер болғандықтан анализдері алынды, анализдері положительный результат берді. Ол кісі Еңбекшіқазақ ауданының тұрғыны, аурухана біздікі, бірақ орналасқан аумақ қаланыкі. Дегенмен облыс тұрғыны болған соң оны бізге жазып берді, ал шын мәнінде ол қалада тіркелді. Өкінішке қарай біз тікелей эфирде қызмет еткеннен кейін біздің уақытымыз шектеулі. Мен бір жақсы жаңалық айта кетейін, бір әлқисса сүйінші деп. Өйткені бұл ақпарат хабардың басынан бастау керек еді, сүйінші ешқайда айтқан жоқ. Жоқ, енді әр нәрсе жақсылықпен аяқталу керек қой деген сияқты. Құрметті көрермендер, құрметті әріптестер, мына бізде жаңағы айттық қой 8 науқас бар деп. Қазір енді сол 8 адамның бірі динамикасы жақсы болып келе жатыр. Анализдерін алып едік, бойында коронавирустық инфекцияның жоқтығын анықталдық. Бірақ дегенмен біз енді қайтадан бір көрейік деп тұрмыз да анализін алып. Содан кейін мына бүкіл периодты ол кісі ауруханада бөлек жерде жақсылатын болады. Құдай бұйырса осы алдағы уақыттарда біз осы кісінің айығып кеткеніне куә болып ауруханадан шығаратын күнге де жетеміз. Бұл жерде айта кету керек, өзінің адамдар дер кезінде хабарласу керек. Мысалы одан кейін қазір бізде көп адамдар сұрайды, мына экспресс тестті өткізе салсақ бола ма деген сияқты. Бізде экспресс тест ол ақылы,
Bizde oblasta jalpa eger sizler признаныңыз болатын болса, я мысалы белгилер болатын болса, биз дереу сизди окшаулап, тексерип, ол анализ тегин жасалат. Сизге оган даже акча куртуунун да кажети жок мисалы. Бирок өзүңүздөгү коронавирустун белгилери болсо, онда 103'ке хабарлашып, өзүңүздү окшоолоруңузду сурайбыз. Жакшы, хабар соңунда тагы да бир сурак жана мына бизди тамашалап отурган көрөрмөндөр, асыресе Талдыкорган каласынын тургундарына катышты. Осы шектеуди коя салысы менен Талдыкорган каласында коронавирус тиркелген болор деген ар жагындагы бир күдүгү болду. Накты калада жок экенин айта кетиңиз. Бүгүнкү күнү, бүгүн 31 эди. 31 күнү саат 19:26'da Талдыкорган каласында коронавирус расмий тиркелген жок. Жакса, Калмурат мырза. Бизге келип сухбат бергениңиз үчүн алгыс айтабыз. Лайым жагымдуу жаңылыктар менен жүздөшө берейик. Үлкен рахмет сизге. Кадырлы көрөрмөн, мен сиздер менен эртеңги түшкү саат 12:00'ге дейин коштосомун. Ал биз эртеңги тикелей эфирибизди ар кайсыңызды алаңдатып отурган, көкөйлөрүңүздө жүргөн 42500 теңге кимдерге әлеуметтік көмек төлөнөдү? Дәл осы маселе төңірегінде әңгіме өрбітпекпіз. Жетісу телеарнасымен бірге болыңыздар. Амандықта жүздесейік.